Облыстағы сайлау учаскелерінде дауыс беру жалғасуда. Сайлау комиссиясы мүшелерінің айтуынша саяси науқанға халық белсенді қатысуда. Біраз уақыттардан кейін парламент мәжілісі мен мәслихат депутаттарына дауыс беру аяқталып, қазақстандықтар нәтижелерді біле алады. Бұл елдің қоғамдық саяси өміріндегі маңызды һәм тарихи оқиға. Саяси науқан аяқталуға жақын, тіпті тұрғындардың біраз бөлігі түске дейін өз таңдауларын жасады. Бұл күні өскемендіктер біргісідей атсалысты. Егде тартқан қарттар да, жастар да белсенділік танытты. Облыс орталығында сайлау учаскелерінде дауыс беру қарқынды жүруде. Шаһар бойынша дауыс берушілердің саны 243 мыңнан асады. Өзі азаматтық борышын өтеуге ағылған халықтың қарасы көп. Мы выбираем дальнейший путь. Құрметті отандастар, тәуелсіз еліміздің азаматтары сіздерді ел болашақ үшін осындай маңызды күннің жарқын сәттері мен шын жүректен құттықтаймын. Әрбір дауыс беруші өз таңдауын саналы түрде жасайды деп ойлаймын. Сонда ғана жарқын болашаққа деген жолымыз ашық болады. Мен өз отанымды, Қазақстанымды жақсы көремін. Оның келешегіне шүбәсіз сенемін. Әсіресе жастар саяси науқанға белсенді қатысуда. Елдің даму үшін дұрыс таңдау жасай білу маңызды дейді олар. Барлығымыз осы өскемендіктер, қазақстандықтар бүгін барлығын дауыс беріп жатыр. Осы Қазақстан халқының ауызбіршілігін айырмасын, билігіміз жасай берсін. Жұртымыз Қазақстан Республикасы, жұртымыз тыныш болсын, ең бастысы әділдік болса болды. Дауыс берудің аяқталуына небәрі бірнеше сағат қалды. Жақын арада сайлау учаскелері соңғы сайлаушыларды қабылдап, дауыстарды санау процесі басталады. Медет Жұмабай, Мақсат Нығметов, Алтай ақпарат.